Adiliftir әулетінің отағасы Равшан Ақсақал әр бейсенбі палау пісіріп балаларын бір дастархан басына жинайды. Отбасы бірлігінің берік болуы олардың жиі бас қосуында дейді ол. Оның өз қолымен пісірген палауынан дәм татуға ұрпағы да асыға келеді екен. Ал Равшан ата бізді де құтты қонақ деп санап, ұлттық тағамын дайындап қарсы алды. Әр кісілер палау демлеп, Құран оқып, әкешеге İnelerin, pirmen, akekelerin bu söz bəri qorxan düşürüp alıp palav jeyiledi. Adiliftir әулетінің отағасы кезінде учаскелік полицей болған, бүгінде құрметті еңбек демалысына шыққан. Жан-жары екеуі 12 баланы тәрбиелеп өсірген. Олардың бәрі түрлі өмір жолын таңдап, бірі дәрігер болса, енді бірі кәсіпкер болып қызмет етеді. Арасында әке жолын қуғандар да бар. Балаларының ішінде шетелде тұрып келгендері туған жерге ешбір мекен жетпейтінін айтады. Өзіміз қазақ шетте туылып өскеннен кейін, бәрі яқты өз жүрдіңізге кегіс кеп, қайтадан кеу алдық. Еттейі Швецияда тұрдым, яқты бәрі удобство болды, яқшы хаят кечірдік, но лекін бәрі бірақ өзіміздің Қазақстанға етмес екен. Бұл отбасында әрдайым шат жадыман көңіл күй, есігінен құтты қонақ үзілмейді екен. Олармен бірге ән айтады, би билейді. Әр қонақ несібесімен келеді деген отанасы бәрін разы қылуға тырысады екен. Шымкент Қазақстандағы ең көп ұлтты қаланың бірі. Мұнда ондаған этнос тату-тәтті ынтымақта өмір сүріп жатыр. Арасында өзбектер де бар. Оларды бауырлас халық деп айтады.